біздің ұлтымыздың, экономикамыздың үлкен қателігі жекешелендіру деп ойлаймын. Бұл жекешелендіру процесін мемлекет қазіргі таңда өзіне экономикалық тұрғыдан қауіпсіз ете алатын салаларды ұстап қалу керек. Соның ішінде ауылшаруашылық. Ауылшаруашылығында ұлттық компаниялар көбею керек. Қазіргі уақытта солардың жемісін көрдік. Мақсат Серәлі, сарапшы экономист, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының қызметкері. Адамзат қателігі. Адамзаттың бұл айтқан кезде басты қателігі экономикалық тұрғыдан алып қарайтын болсақ, ол алғашқы тарапта тікелей өзін өзін қамтамасыз етуге, кәсіп ашуға, бизнес ашуға, соған ынталығының төмендігі. Ол бізге білеміз, капиталистік заман 21-ші ғасырдан енгеннен кейін барлығы соған ұмтыла бастады. Яғни осы уақытқа дейін көптеген адамдар, көптеген экономикалық жүйенің барлығы әртүрлі бағыттарда болды. Оның жанында социализм, тағы басқа дүниелер. Оның барлығы жалпы алған кезде кәсіптен алшақ болды. Бірақ алдыңғы уақытта, енді алдыңғы ғасырларда ол негізгі дамушы іргетасы, елдің экономикасының іргетасы көзқарасы ретінде ол жаңағыдай бұрынғыдай қару-жарақтың көлемі немесе жаңағыдай армияның күші онымен өлшенбейді. Олардың барлығы болашақта енді жалпы алған кезде экономиканың дамуымен өлшенеді. Ал экономиканың дамуы өзінің тарапынан бұл шағын және орта бизнес кәсіптің дамуы алып келеді. Ал кәсіптің дамуы ол тікелей жаңағы өздеріңіз білесіздер адами фактор. Сондықтан біз жалпы Қазақстан экономикасы, әлемдік экономика бұған ерте көшуіміз керек деп ойлаймын. Әлемдік экономика қазіргі таңда бірінші үлкен мәселе адамның санының көптігі. Ол адам санының көптігі ол тікелей адамды экономика кәсіпінде қай уақытта дамиды, ол адамның қажеттіліктерін қанағаттандыру барысында. Яғни адамға қажеті сол базалық құндылықтар бар және қосымша құндылықтар бар, соларды қанағаттандыру үшін жұмыс жасайды басқа халық. Енді бұл жерде әлемдік экономика қазіргі таңда дұрыс бағытта келе жатыр. Неге? Өйткені осы уақытқа дейін екі дағдарыс. Мысалы біздің білетініміз соңғы дағдарыс 2008 жылғы қаржылық дағдарыс, ол тікелей осы әлемдік экономиканың дұрыс емес бағытта бұрылғандығын, яғни мынау тұрғын үй нарығының дұрыс емес бағытта дамығандығын, банк жүйесінің екінші деңгейлі банктердің портфельдерін дұрыс емес қаржыландыру барысына пайда болған дүние. Енді қазіргі таңда бұны жойып жатыр, енді бағытын алып жатыр. Бірақ қазіргі таңда әлемдік экономика ең негізгі бағытын білі, ол әр мемлекет әлем бұл айтқан кезде өзін өзін қамтамасыз ету деңгейіне жету керек. Яғни қазіргі таңда бүкіл елдердің барлығы өзінің тұрғындарын қарапайым түрде қамтамасыз ету, ол базалық кем деген кезде базалық қажеттіліктермен қамтамасыз етуге көшу керек деп ойлаймын. Бірінші проблема ол қазіргі таңда мұнай өндіруші мемлекеттердің бірін-бірінің ауызбіршілігі табылмауы. Бұл тікелей мысалы Америка Құрама Штаттары, Біріккен Араб Әмірліктері бар, мысалы Иран, Катар, ол мемлекеттерде осы мемлекетті алпауыт мемлекеттердің келісе алмауы себебінен, экономикалық келісе алмауының себебінен басқа үшінші деңгейлі мемлекеттер зардап шегіп жатыр. Оның ішінде жаңағы Қазақстан, оның ішінде Ресей мысалы. Теңгеміздің құлдырауы, девальвация, мұнайдың төмендеуі, қордағы бюджеттің ақшаны жиналмауы, тікелей осы мемлекеттердің енді былай айтқан кезде келісе алмауы. Енді бұл мемлекеттер енді басқа мемлекеттерге енді жауапкершілігін сезіну керек қой. Бұлар мемлекеттер мысалы сол Америка Құрама Штаттары, Біріккен Араб Әмірліктері өзінің экономикасын жабық күйде ұстап дами беруге ары қарай жеткілікті, өзінің халқына жағдай жасауға ешкімге тәуелсіз мемлекеттердің қатары. Бірақтан қазіргі таңда мынау дамып келе жатқан мемлекеттердің қатарын ойлау керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда біз дағдарыс жасаудың емес, яғни бүкіл әлемдердің бірге даму және бірлесе даму жүйесіне көшу керек деп ойлаймын. Енді қараңыз, мысалы қарапай мысалмен келтірейік. Мысалы Қытайдың экономикасы. Қазіргі таңда ішкі нарығын өз пайызын кем деген кезде 90%-дан жоғары қамтамасыз етіп отырған мемлекет. Енді бұның Қытайдың шекаралық аумағы шектеулі. Халқының саны көп. Бірақ сәйкесінше ол халық өсіп жатыр,
дамып жатыр, ол халықты сәйкесінше тамақтандыру керек. Азық-түлік қауіпсіздігі бар, басқа дүниелер бар, ішкі нарық сұраныс жоғары. Енді бұл Қытайдың экономикасы агрессивті түрде, мысалы, көршісі жатқан мемлекеттерді жүргізуі мүмкін, агрессив саясат. Ал мысалы, екінші жағдай ол көршісі мемлекеттермен дос қарым-қатынас болу, мысалы, сол Қазақстан, Өзбекстан, басқа мемлекеттердің Қырғызстан, олармен дами отыра, сол өнімдер, сол мемлекеттер Қытай нарығын қамтамасыз ету үшін, және Қытайдың инвестициясы Қазақстанға келу үшін бірлесе отырып жұмыс жасау жүйесіне көшеді да, оған келе жатыр. Жаңағыдай біз қазір үлкен мемлекеттердің байқап жатырық, мысалы Индияға үлкен қатты инвестиция салып жатқандығын. Неліктен? Өйткені жұмыс күші аз, беретін өнім көлемі көп, және климаттық жағдай жақсы, 12 ай жаңағыдай қызмет жұмысын атқаруға береді, одан кейін кез келген зауыт, жаңағы басқа дүниелі салатын болсақ, өзіндік құны төмен. Сөйтеді, олар дайын өнімді өз мемлекетін алып кетеді. Енді қазіргі таңда Қазақстанда бұл жағынан көршілес мемлекеттермен инвестициялық партнер жұмыс жасаудан қорықпау керек. Жұмыс жасай беру керек, өйткені ақылды жұмыс жасау керек. Солардың артықшылықтарын қолданып, қаражат массасын көбейтіп, елдің жердің жаңағыдай әл-ауқатын көтеріп, бизнеске итермелеу, бизнесті айналдыруға үлкен қатты мүмкіндік болып тұр да. Бұны біз мысалы Америка Құрама Штаттарында алып қарайық. Тура осы саясатты жаңағыдай Мексика қаражат құяды, енді өзінің нарығын қамтамасыз ету керек қой. Ет өнімдері мысалы, басқа да өнімдер бар, сондықтан өзінің мемлекетін қамтамасыз ету үшін алып отыр. Енді бүкіл мемлекет осылай жүргізеді, бүкіл мемлекет қазіргі таңда осы даму өзін неге агрессивті ұстанбау керек. Өйткені ол мемлекеттерсіз олар дами алмайды. Иә, 21-ші ғасырда мысалы бір мемлекет бір мемлекеттің территориясын тартып алу немесе жаңағыдай жауап алу деген ондай нәрсе жоқ. Бірақ осы экономиканың келесі бағыты ретінде бұл альтернатива, яғни экологиялық таза өнімдерді өндіру, өзін-өзін жанама қосымша дүниелерді шығару. Бұл келесі деңгейі, мысалы қазіргі таңда біз бар нәрсені өндіру болып табылатынбыз, келесі деңгейі бұл ғылымды бизнеске айналдыру процесін көшеді. Ол бізде жаңағыдай келе жатыр. Мысалы Америка Құрама Штаттарында дамып жатқан үлкен институт, ол жаңағы Силикон Уәдалина мысалы. Бүкіл дұрыс бағыт деп айтса болады. Неге дұрыс бағыт? Өйткені бұл жерде тазалай ғылымды бизнеске айналдыру модернизация жүріп жатыр. Енді Қазақстан жалпы СНГ көлемінде алып қарайтын болсақ, кеңес одағы мемлекеттерінің арасында алып қарайтын болсақ, бұндай жүйе әлі бізде толыққанды фундаменталды тұрғыда қалыптасқан жоқ. Біз осыған көшуіміз керек. Яғни ол жерде біз қазіргі таңда қарапайым біз ауыл шаруашылығы өнімі келеді. Ауыл шаруашылығы өнімі ерте ме кеш пе халық саны көбейеді. Сәйкесінше тағы да ғылым қосу керек. Ғылым не үшін қосылады? Ғылым бұл жерде жасалып жатқан игіліктердің санын ұлғайту, көбейту. Мысалы өздеріңіз білетіндей жаңағыдай соңғы жаңалықтардан Канададан мысалы тұқымды алып келу. Ол таза ғылыми зерттеліп, ғылыми жаңағыдай жаңа тұқым шығып, бейімделген, яғни ғылымды бизнеске айналдырып, сәйкесінше оның өнімін, кәдімгі бидайдың өнімін екі есе, бес есеге көбейту процесін жүргізіп жатыр. Осы тараптан біз кеш болмай тұрып, қазір осы бағыттарға көңіл бөлуіміз керек. Біз бірінші қателік жекешелендіру өтті деп ойлаймын. Неге? Мемлекет бірінші тараптан жекешелен процесімен асықпау керек деп есептеймін. Неге? Өйткені сол кезде өз-өзіне енді түсінікті, ол жерде саяси жағдай басқаша болды, мүдделер басқаша болды. Бірақ сол уақытта жекешелен процесін тоқтаттырып, мемлекет ірі-ірі сол компанияларды, кеңес үкіметтен қалған ірі-ірі компанияларды алып қалу керек еді. Ол не үшін қажет еді? Ол бірінші тағдайда сол кезден бастап еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін. Тура сол ірі зауыттар, ірі ауыл шаруашылығындағы ірі секторларды, соларды мемлекет өзі қазіргі таңда ұстап қалу керек еді. Сол кезде ұстап қалған өзінде қазір Қазақстан халқы кем деген кезде өзінің 50%-дан жоғарыға қамтамасыз етіп отыра алар еді. Иә, түсінемін, ол сол уақытта шығын болатын еді. Иә, түсінікті, ол кезде біраз мамандар мысалы басқа елдерге кетіп қалды, маман қалмай қалды. Енді мемлекет бұл жерде енді
себепсізден себепсіз жүрген жоқ, жүргізген жоқ. Бірақ сол уақытта да негізгі ауылшаруашылық бағытын жекешелендірмей, ауылшаруашылық бағытында сол кеңес үкіметтен қалған спецтехникаларды, құрал-жабдықтарды барынша сақтап қалу керек еді. Сол кезде жағдай жасау керек еді. Сол кезде жағдай жасалған кезде, ол кезде бізде уже базалық экономикамыз дамитын еді. Халық кем деген кезде өзін-өзін азық-түлікпен қамтамасыз ете алатын еді. Сондықтан қазіргі жағдайда мүмкін бізде басқаша көзқарас болатын еді, өзгеріс болатын еді. Ол ауыл шаруашылығы дамығаннан кейін ол сәйкесінше барлық жеңіл өнеркәсіп болсын, басқа салаларда бірте-бірте дамуына тез болатын еді. Енді мемлекет ол жерде өзін ұстап отқаннан кейін, мемлекет қамтамасыз етіп отырғаннан кейін басқа жеке секторларға сәйкесінше дамуға жағдай жасайтын еді. Мысалы, қазір таңда субсидия немесе осы біздің отандық жүгері мысалы алсаңыз, немесе отандық бидайды өндіруге алсаңыз, немесе отандық жаңағыдай алма бар мысалы, басқа жеміс жидектер бар. Солардың дайын өнім жасайтын болсаңыздар, сіздерге осындай төмен бағамен, сіздерге осындай субсидия беріледі, сіздерге осындай жағдайлар жасалынады деген сияқты. Бізге ары қарай да шағын және орта бизнестің дамуына тез ынталандырып кететін еді. Одан кейін біз ұлттың қателігі қазір таңда мұнайға қатты сендік, әлі де сеніп келеміз. Мұнай саласы қазіргі таңда енді біздің бағымыз ба, сорымыз ба, оны кейін біле жатармыз. Бірақ мұнайдың саласында бізде берілген мүмкіндік біреу еді. Басқа мемлекеттермен салыстырғанымызда мұнай бізге сатып, қорды жинап, жиналған қаражатты тиімді жаңағыдай сол кезде дамымаған салаларға салып тастауымыз керек. Тура сол ауыл шаруашылығы, тура сол мал шаруашылығы, тура сол жеңіл өнеркәсіп. Сол кезден бастап мысалы біз мұнайдың құнын білесіздер өздеріңіз, мысалы 2000 жылдары $100 барреліне дейін жеткен болатын. Сол кездегі қаражаттың барлығын осы салаларға бөліну керек еді. Сол кезде, қазір емес, біз енді қазір мемлекет енді дағдарыс болғандықтан барлығы іс жүзінде өтіп жатқаннан кейін мәжбүрлі түрде салып жатырық та. А сол кезде ақылды жоспар жасалынып, дұрыс сол кезден бастап салынған кезде қазіргі таңда бұл дағдарыс бізге қатты шектелмейтін, білінбейтін еді. Бұл дағдарыс әлемде болып жатқан кез келген дағдарыс қай мемлекеттерге тез әсерін тигізеді? Ол өзін өзін қамтамасыз ете алмайтын мемлекеттерге тез әсерін. Тура сол мысалы, егер де мемлекет өзін кем деген кезде 75%-дан 80%-ға дейін өзін қамтамасыз етіп тұрса, өзінің тамағы өндірісі болса, өзінің киімі болса, өзінің жаңдай құрал-жабдық шығаратын зауыттары, цехтары болса, өзінің жаңдай автоиндустрияда шығаратын көліктері болса, онда ол мемлекет ішін қамтамасыз етіп тұрғаннан кейін сыртты болып жатқан кез келген жағдай оған қатты әсерін тигізбейді. Тура сол жаңағыдай мысалы Америкада ипотечный бум болу, мысалы бұлай бізге әсерін тигізе алмайтын еді. Сондықтан ол өзін-өзін қамтамасыз ету деп отырғанымыз тек қана халықты қамтамасыз ету емес қой, ол біздің экономикамыздың базасын жасау, ол Қазақстанда шыққан қаражаттың Қазақстанда айналуы, бұл айналу циклын көбейту. Мысалы, қарапайым мысалмен айтатын болсақ, мысалы сіз жалақы алдыңыз қолыңызға. Жалақыны алдыңыз, жалақыны мысалы 100 мың теңге жалақыңызды алдыңыз. Жалақыны сіз барасыз, жаратасыз, дұрыс па? Кем деген кезде дүкенге кіресіз, дүкенде 15-20% жаңағыдай қазақстандық өнім, қалған жаңағыдай ресей, шетелден келген импорттық өнімдер. Сіздің жалпы алған кезде 100 мың теңгеңізден 15-20 мың теңгесі Қазақстанда қалып тұр. Оны алған кәсіпкер не істейді? Алады да шетелдік валютаға ауыстырады да сәйкесінше келесі тағы тауар алып келеді. Сондықтан бізде ақшаның айналу циклы шорт кесіліп қалып тұр. Шорт кесіліп қалып тұр. Жалақыны сіз алдыңыз, магазинге бардыңыз, бұл да айналмайды. Ал егер де экономика, мемлекет өз өзін толыққанды қамтамасыз етіп тұратын болса, сіз жалақыны алдыңыз, жалақыны сәйкесінше сіздің жанды отандық өндірушіге барады. Отандық өндіруші оның жалақы ретінде басқа адамға береді, немесе құрал-жабдық алады, отандық табады, ақшаның айналу циклі көбейеді. Сондықтан ол банкке қайтып келу үшін ұзақ жол жасайды. Бізде барады, банкке қайтып келеді. Сондықтан осы жағдайда, бұл бірінші жағдайда экономикалық, екінші жағдайда қаржы тәуелсіздігін алып келеді. Сондықтан біз қазіргі таңда мысалы
ұлтымыздың осы мемлекетіміздің қателігі деп айтсам, қазір болып жатқан нәрсені біз 95-ші жылдар бастап көту керек. Оны білді деп айтсақ та болатын шығар, немесе жанда мұнайға сендік деп айтсақ болатын шығар, мұнай енді ол кездерде көтерілді, барлық сала дами бастады, шикізатты сатумен айналса бастады, бірақ түпкі өндіруге келген жоқ та. Түпкі өндіру өткен ол ұзақ нәрсені қажет етеді. Бірінші ол маманды қажет етеді, екінші ол технологияны қажет етеді, одан кейін үшінші жұмысшыларды қажет етеді. Сондықтан бізде осы технология, бірінші технологияны білген жоқ. Өйткені Америкада ұзақ мемлекеттерде мысалы жаңа технологияларды қолданамасады. Одан кейін төртінші бізде фактор қатты әсер еткен халқымыздың саны. Мысалы, кез келген кәсіпорын ашатын кезде ең бірінші жағдайды ойлайтыны ол халықтың саны. Тура сол біздің үлкен мемлекеттің кәсіпкерлері болды кезде, олардың барлығында ойланатыны мен зауыт соқсам, менің өнімімді қанша адам тұтынады. Ол дұрыс пікір. Қазақстан мысалы, қарапайым ғана мысалымен алып қарайтын болсақ, бір ручка өндіретін болсақ, кем деген кезде оны 18 миллион халыққа сатамыз. 18 миллион бір теңгеден сататын болсақ, 18 миллион теңге. Енді зауытты мен Индиядан немесе Қытайда салсам, тура сол зауыт, тура сол өнім, бірақ менің сату нарығым көп. Мысалы, 1.5 миллиардтан мен мысалы табыс табам. Солай экономикалық тұрғыдан пайданы ойлады. Жанағымен мемлекет шықпау керек дегенін сол себеп. Мемлекет сол ауыл шаруашылығы өнімін ұстау керек. Пайданы емес, өзінің халқын қамтамасыз ету. Өнімді шығару болды. Осы принципті ұстап тұрған өзінде бізге қазір жеткілікті болатын еді. Ол кезде енді одан кейін келесі фактор халықтың экономикалық тұрмыс деңгейі әсер етеді. Сол өнімді сатып алуға қаншалықты сол халық, жергілікті халық төлей алады. Сондай үшінші дүние жаңағыдай логистика жүйе. Мысалы, біз оңтүстік Қазақстан Шымкенттен мысалы бір зауыт қоятын болсақ, оның сәйкесінше біз 18 миллион халыққа таратуымыз керек қой. Оны тарату бізде жер көлемі бойынша өздеріміз 9-шы орын аламыз. Ең қымбат логистика тасымалдаудың түрі ол бізде автокөлік пен темір жол. Одан кейін ұшақ. Енді ұшақпен түсінікті, ешкім қолданбайды, апармайды. Автокөлікпен немесе жандай темір жолмен. Ол тауардың өзіндік құнына әсер етеді. Жеткізу көлемі көп. Ол тауардың өзіндік құнына әсер еттіңіз, баға көтеріледі деген сөз. Сондықтан осындай жағдайдан біз ұтып қалып жатырық та. Импорттық өнімдерді. Олардың бағасы мысалы бір қалыпты, массамен шығарады, үлкен көлемді шығарады, тұрақты, одан кейін төмен. Біздің тауар өзіндік құн көбейіп кетеді, сондықтан сұранысқа ие болмай жатады. Яғни осы нелер бірінші егемендік алған кезде қалай болса да ұстап қалу керек, тиімсіз болса да. Ол тиімді болмайтын еді ол кезде, ол анық. Бірақ не ұтатын еді? Бірінші жағында технологиядан қалмайтын едік мемлекет қазір таңда. Сол кезде мемлекет өзінің үлесін қосып, мысалы Америкадан, Жапониядан, сол Қытайдан оборудованияларды алып келіп, құрал жабдықтарды алып келіп, іске қостырып, мамандарды шақыртып істете берген кезде, одан кейін екінші ол халықты жұмыссыздық деңгейі ондай көп болмайтын еді. Халық жұмыспен қамтамасыз етіп отырады. Жұмыспен қамтамасыз етіп отырғаныңыз, ол отбасында жаңағыдай өзінің қаражат айналымы бар деген сөз. Одан кейін үшінші ең негізгі отандық тауар өндіруші нарығында тез жылдам қадам басып кетеді дедік. Осы салаларды сол кезде мемлекет ұстап тұрған кезде. Сол кезде бізде мұнай болмаған кезде біз, мен ойлаймын, мынау қазір Сингапур сияқты бір амал табатын едік. Мысалы, Сингапур сияқты бір амал. Сингапурда былай айтқан кезде оқта шикізат та жоқ. Тек қана үлкен артықшылығы теңізге, мұхитқа шыға алады. Бірақ әлемде дамып отқан үздік мемлекеттердің қатарында. Негізгі сол адам интеллектуалды ойлау қабілеттері. Енді бізде де Қазақстанда қазіргі таңда мұнай болмаған жағдайды, мен ойлаймын, қазіргі таңда экспорт, ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортына біз бірінші орында тұратын едік. Тура сол жағында ірі қара экспортынан, жаңағыдай мал санының көптігінен, мысалы ауыл шаруашылығы өнімдерінен, мысалы бидайдың потенциалы одан да қатты күшейтуге болады деп, мысалы
Сол біз Канадада дейміз, Канада бізден үйренетін жағдайға жетуге болатын еді да. Осындай нәрселер көп болатын еді. Енді біздің жеріміздің көлемі одан кейін ау жер астымызда жатқан мұнайдан басқа да Менделеев таблицасының барлық элементі бар ғой. Солардың барлығын шегідей сату емес, өндеп сату, таза өнім дайындау. Сол бағыттар мен ойымша қазіргі таңда үлкен бір белесін алады. Қазіргі уақытта тіп ол бай да бай ауыл шаруашылығы. Қай жағынан алып қарасаңыз, неге ауыл шаруашылығы? Өйткені кез келген дағдарыс болған жағдайда адам өзінің базалық құндыққа, базалық құндық деп отырғанымыз не? Ол тамақ, киім. Болды. Осы екі өнімді кез келген жағдайда адам халық тұтынады. Қазір мысалы дағдарыс болды. Мысалы қазір өздеріңіз білесіз, карантинге жол тұрса, мысалы. Ең бірінші өткен азық-түлік өнімдері. Дұрыс қой, мысалы, отбасында да сондай еді. Азық-түлік өнімдері мен жанды отбасында сен мүшелері қарны тоқ болу керек. Болды. Ол деген сөз азық-түлік қауіпсіздігі нарығы ол өлмейді деген сөз. Одан кейін киім өнеркәсібі, жеңіл өнеркәсіп. Осы екі сала базалық құндықтар. А қалған барлығы ол екінші, үшінші жоспарда тұрған дүниелер ғой. Сондықтан кез келген мемлекет осы екі салаға сала беретін болса, ол отырмайды. Ол отырмайды. Осы сала біздің локомотив болады. Неге локомотив болады? Біздің көршілес тұрған мемлекет тура сол жағында Қытайды. Жай ғана тамақтандырудың өзі. Көршілес тұр. Границаның арғы бетінде өздері алып кетіп жатыр. Одан кейін экономикалық тұрған кезде халқының деңгейі жақсы, төлем қабілеттілігі жоғары. Осымен біз экономикамызды сол мемлекеттер арнауымыз керек. Ресей, Қытай екі алпауыт мемлекеттер. Екеуі мемлекетті осы мемлекетті кем деген кезде ішкі нарығын 5%-ден қамтамасыз етудің өзі Қазақстан экономикасына бұлай жетті. Экономикалық тұрғыда мен Евразия одаққа көп сенбеймін. Неге? Өйткені Евразия одақ құру үшін, мысалы сол, мысалы Европадағы секілді одақ құру үшін, одақ құрылады қай жағдайда? Одақ құрылады бір мемлекет локомотив болып алып, өзін ішкі нарығын 80-90% қамтамасыз отырған жағдайда. Мысалы тура сол Ресей Федерациясы ішкі нарығын өзінің өнімімен, өзінің тамағымен, өзінің басқа заттарымен кем деген кезде 90%-ға қамтамасыз етіп отырған кезде онда экономикалық тиімді болатын еді. Енді бұл одақты құрды, бұл одақтың өзі басқа мемлекеттерге тәуелді. Одақтың негізгі мақсаты енді бірігу ғой, бірігу жұмыс жасау, ішкі айналымды көбейту. Бірақ Ресейдің өзі кем деген кезде 25-35%-ға ғана өзін қамтамасыз етеді. Қазақстан отыр мысалы 20-25%-ға қамтамасыз етеді. Бұлардың бәрі бәрібір тәуелді. Саяси, экономикалық күш төмен. Иә, бұл жерде одақтың құрылуы екі жағда бірдей болу керек. Саяси да тиімді болу керек, экономикалық та тиімді болу керек. Бұл жағында не саяси да, не экономикалық тиімді емес. Неге тиімді емес? Өйткені экономикалық өздерін қамтамасыз етіп отырған жоқ. Үлкен сұраныс нарығына ие болып отырған жоқ басқа мемлекеттер үшін. Сондықтан бұл одақ әлсіз болады. Бұл одақтан мысалы Ресей Федерациясы өзін толық қамтамасыз етіп отырып, басқа мемлекет сол жаңа солардың ішкі нарығын қамтамасыз етіп отырып, соларға көмек беріп, бірге дами алса, онда бұл одақ болады. А бізде Қазақстанда бірге дами алмайды. Мысалы сол кеңес өкіметінен қалған бір жайған идеология бірігу деген сияқты, баяғыда біз доспыз ғой, соны заңдастырылған түрі сияқты болып көрініп тұр. Заңдастырылған түрі сияқты. Евразия одақтың шарттарының өзі дұрыс емес орындалып жатыр. Мысалы біз қазақстандық тауар Ресейге экспорттау қиын. Мысалы ояқтың өзінің санитарлық нормалары бар. Өздеріңіз көрдіңіздер, мысалы қазақстандық шаруалар жіберіпқан өнімдерді сояқтан Ресейде трактормен бұзып жана қортып жатқандығын. Ол нені білдіреді? Ол Ресейдің бұл одақтың негізі құрылғаны Ресей өзінің тауарын сол көршілес тұрған мемлекеттерге өткізу. Ресейден алып келу
кез келген товарды алып келу Қазақстанға кіргізу ол қиыншылықты туғызбайды. Ал керісінше Ресейге жіберу бізде бірқатар туындықтар туғызады. Оны біз заңнамалық тұрғыдан, кеден тұрғынан ол Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында көтеріп мәселелер шешіліп жатыр. Яғни екі тараптың да бір шарт бойынша жұмыс жасамауы. Бұл да мысалы үлкен кедергі ғой мысалы. Бұл одақ болғаннан кейін екі мемлекеттің арасында тауар айналым еркін түрде жүру керек. Саяси я экономикалық жоқ. Тура сол формула. Ешқай мемлекет өзің қамтамасыз етіп тұрған жоқ. Ешқандай мемлекет толыққанды өзің қамтамасыз етпейінше ол қалай ол одақ болады. Бірігіп даму, бірігіп дамимыз, бірігіп жаңдай одақ құрдық, бірігіп дамимыз үшін ол үлкен өзгерістерді алып келді. Ол бірінші өзгерісіне, мысалы, қарапайым ғана сол одақ өндіретін тауарлар бар. Мысалы, сол Өзбекстан өндіретін, Таджикстан, Қазақстан өндіретін тауарлар бар. Сол мемлекеттер тауарлардың тізімін жасап, шетелден келетін тауарларды кіргізбейміз, квота енгізу. Мысалы, ол қалай жүреді. Мысалы, оңтүстік Қазақстанда өздерің білесіздер, сарағаш суы бар, мысалы, ретінде де. Жарнама болмай, су өнім бар дейді. Оңтүстік Қазақстан, мысалы, бір Қазақстан су өндіреді. Қазақстан 18 миллион халықты қазір заводтан сұрайды. Сен қазір таңда қанша өнім өндіріп отырсың және халықты қанша пайызын қамтамасыз етіп отырсың дейді. Айтады, ол айтады. Мен қазір таңда өндіріп отқан өнім тек қана 45%-ға жетеді. Ішкі жаңағыдай нарықты өндіріп отқан. Ал қалған 55% кімдікі? 55% сол шетелдік мына брендтікі, мына компанияныкі, ана компанияның бәрі шетелден келіп отқан. Мемлекет айтады, онда біз анау сол шетелден келіп отқан тауарларға біз шектеу қоямыз. Шектеу деген кезде мүлдем кіргізбей қоямыз. 10% мысалы мына брендті біз кіргізбейміз. 10% ол мемлекет кірмегеннен кейін жаңағы өзімізде оңтүстікте дамып жатқан зауытқа ол не? Тағы да нарық 10% шықты. Ол өзінің қуатын 10%-ға тағы да көбейтеді. Сөйтіп 90%-ға жеткізу керек. 90%-ға жеткізіп барып, жанды 10% нені қалдырады квотаны. Неге қалдырады? Өйткені ол адамды таңдау болу керек міндетті түрде. Мысалы, мына сатып алсаң дәмі бәрі бірдей, бірақ қазақстандық бренд міне бағасы осынша, шетелдік бренд мынандай. Оны халық тұтынады да. Одан кейін сол өнімдердің, бәсекелестердің сапасын көріп отыру үшін де ол жанды отандық өндірушіге керек. Мысалы, бұны Турция мемлекеті өте қатты қолданады. Жеңіл өнеркәсіпте басқа салаларда дамуының негізгі іргетасы сол. Жеңіл өнеркәсіп, мысалы, Турция қалай дамып кетті? Тез дамып кетті. Мысалы, ол шикізаты барлығы жұмыс күші бар. Тек қана, мысалы, Америкадан шыққан джинсидің соңғы үлгілерін алады. Соңғы үлгілері, жаңа модасы, соның барлығы фасоны, тігісі, технологиясы көреді. Тура сондай болып шығарады. Бірақ көлем шектеулі. Тура сондай бірдей джинсы, біреу америкалық, біреу жаңағыдай отандық. Әрине отандықты алады, бағасы өткен төмен тиімді. Осындай саясатты кем деген кезде 5-6 жыл ұстап тұру керек. Неге? Өйткені ішкі экономикадағы жаңағыдай компания отандық өндіруші күшейіп, нық тұрып алу керек. Сол кезден бастап ары қарай еркін бәсекелестікке жетеді. Бізде енді дүниежүзі сауда ұйымына кірдік. Бұндай привилегияны қолдана алмаймыз. Одақтар құрдық. Бұндай привилегия қолдана алмаймыз. Сондықтан қазіргі таңда бір одақтың құруы менің ойымша қазір нақты осындай бір қадамдармен басталмаса, онда ол жай ғана саяси, жай ғана сол жыл сайын өтетін дөңгелек үстел, жыл сайын өтетін жанды конференциямен шектеліп қалады. Ал одақ негізгі бірінші көздеген мақсаты ол экономикалық тұрғыдан бірін-бірін дамыту, бірін-бірін жандай алға жүріп болып есептелуі керек деп ойлаймын. Біздің қателік барлығымыз экономист, финансист болғымыз келеді. Барлығымыз госструктура, мемлекет басшы болғымыз келеді. Біздің қателік осы. Біз оған ұмтылмауымыз керек.
біз бір нақты бір іс игеру, нақты бір шаруа жасау, нақты бір маман саласы бұл. Мысалы, қаржы деген мамандық жалпы мамандық. Бірақ соның ішінде жаңағыдай аудиттің мамандығы бар, басқа да тола-тола жекешеленген, кішкентей-кішкентей салалар бар. Біз солардың маманы болуымыз керек. Экономика. Мысалы алып қарайтын болсақ, бухгалтер мамандық. Бастық мамандық, басшы мамандық. Олардың барлығы қазіргі барады, бірақ жұмыс жасайтын орны жоқ. Қарапайым ғой, жұмыс жасайтын орны жоқ. Сіздің қанша дегеніміздің қанша заводыңыз болса да, 100 завод болса да, оған 100 экономист керек. А бізде нақты жүрген кезде 10 мың экономист. Оның бәрі керек емес. Сондықтан біздің қателік ең бірінші қателік мамандықтан. Бұл бірінші. Одан кейін біздің қателік, енді жеке бұл айтатын болсақ, көптеген жастарымыз бар. Өте талантты жастар бар. Бірақ өкінішке орай көбісінің көлемі мемлекеттің тарапынан қолдау табылмай жатады. Бағдарламалар көп, бағдарламалар жүзеге асып жатыр. Бізде өсіру керек та. Мысалы, тек қана біз көмек береміз, бірақ ары қарай не болып жатыр, қалай болып жатыр, оны жетелу жоқ. Сондықтан осы деп айтсам болады. Ал негізгі біздің менің де жеке бір қателігім деп айтсам болады. Мысалы, ол мамандықтан да қателесті. Менің қателігім ерте жұмыс жасау керек еді. Менің қателігім бір осы болды деп ойлаймын. Өйткені мен 4 жыл енді университетте оқыдық, оның өзі де мысалы. Одан кейін бір жыл жұмыс жасап, одан кейін 2 жыл магистратураға кеттік, оқыдық. Сол кезде мен ойлаймын, магистратураны оқымай қойға болады деп бар. Ерте жұмыс жасап қойдық. Өйткені магистратура көп жағдайда ол қайталау. Қайталау енді Қазақстандағы жалпы магистратураны алып қарайтын болсақ, менде мысалы таңдау тұрды. Қазақстандағы магистратура немесе шетелге магистратураға түсу. Қазақстан магистратурын 1-4-5 сабағына қатыстым, бірақ оқымадым ары қарай. Неге? Өйткені ол қазақстандық магистратура 4 жыл оқыған, бакалаврды оқыған нәрсені 2 жылда қысқартып беруді. Одан кейін екінші қателігім ерте үйлену керек еді. Ерте, мысалы, үйленген адам ол ерте жұмыс жасайды ғой. Артық ой болмайды. Артық қимыл болмайды. Отбасы бар екенін түсінеді. Соған сәйкесінше жаңада өзінің қимылын жүргізеді да. Өзінің ісін жасайды. Көптеген шешімдерді дұрыс қабылдай алады. Өйткені оның шешімімен тек қана өзі емес, оның отбасы да жауапты. Сондықтан сол жауапкершілікті сезін ерте болады деп ойлаймын. Сондықтан қазір одан кейін екінші балаларды мысалы тез өседі, сенімен бірдей болады. Мысалы мен қарапайым ғана әке шешемді алып қарайтын болсақ, анам 18 жасында мен босанған, қазір анамның жанында жүрсін, інісі деп ойлайды мысалы да. Анамыз да жап-жас, өзі де әлі ұзақ уақыт. Одан кейін баласын да қызығын көруге, немере шөберен де қызығын көруге. Сондай ары қарай сүйікті уақыттар көп болады да. Сол деп ойлаймын.